процесі Сириядағы сергелдеңді ауыздықтауға пәрмен беріп, келелі келіссөздер өрбіткен бірегей алаң. Бұл туралы Сириядағы кикілжіңдерді реттеуге қатысты Астанада өтетін келіссөздер қарсаңында Брюссельде арнамыздың тілшісі Еуропарламент депутаты Андрей Мамыкин эксклюзивті сұхбат беру барысында мәлімдеді. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен дипломаттардың Сирия үкіметі мен оппозиция өкілдерін бір үстел басына тоғыстыра білуіне жаһан жұрты жоғары баға берді. Нәтижесінде еліміздегі еселі еңбектің арқасында Женева келіссөздері жандана түсті, дейді саясаткер. Это, конечно, успех, который был заложен. Бұл әрине 23 қаңтар күні Қазақстанда бастау алған кездесулердің нәтижесі. Сіздердің президенттеріңіздің ерен еңбегін айтып жеткізу мүмкін емес. Біле білген адамға Женевада өткен техникалық бас қосудың өзі де үлкен жетістік. Еуроодақ енді қол қусырып шетте қалмайтын анық.